Өңірде ветеринария саласы ақсап тұр. Эпизодиялық жағдай мәз емес, кемшін тұстары көп. Ал төрт түлікке салынатын екпе жұмыстары аяқсыз қалған. Айша Жақсыберген тарқатады. Ветеринария саласы салғырттықты көтермейді. Бұрынғы мен қазіргі жағдайды салыстырсақ, бүгінгі күні малдың сау болуы ең алдымен тек малдың иесін алаңдатады. Ал биыл эпизодиялық жағдайды реттеу үшін ел бюджетінен 1 миллиард 232 миллион теңге бөлінген. Тиісінше төрт түлікті бақылауға алу шаралары өз деңгейінде атқарылды деген мамандардың статистикасы биыл ерекшеленді. Айталық 5 айда 24 арнайы топ құрылып, 11 мыңнан аса қараусыз қалған иттер мен мысықтарды аулапты. Ал малдарды аурулардан алдын алу жұмыстары сол баяғыша ақсап тұр. Айталық биыл ірі қараның 75%, ұсақ малдар мен жылқының 26%-на екпе жұмыстары жүргізілмеген. Бүгінгі күні жоғарыда аталған жұмыстардың нәтижесінде облыста жануарлардың құтыруы мен бір сөзден басқасы қауіпті шұқпалары тіркелген жоқ. Ветеринариялық препараттар Алматы қаласындағы Франк қоймасынан алынып, арнайы рефрижераторлар мен аудандарда уақытша сақтау орындарына жеткізілді. Біз каналды осы уақытта аяқтайтын уақытымыз болған еді, ерте бастағанбыз жұмысты, бірақ мынау қаналатын пробиркалардың жетісу уақытына республикадан жетіспеуінен. Аудандардағы ахуалға аймақ басшысы да алаңдап отыр. Себеп те жоқ емес. Бір ғана Сарысу ауданында сарып ауруын ауыздықтауда жұмыстар әлі де мардымсыз. Мәселен, арнайы тексеріс барысында 10 мың ірі қарадан 17-сі, ал 104 мың ұсақ малдың 258-нен сарып ауруының белгілері анықталған. Бұдан бөлек Талас ауданында 7 сібір жарасының ошағы тіркелген. Сонда көршілес Қырғызстанда індеттің 2 ошағы, ал Алматы облысында 1 ошағы анықталған. Тіпті аудандардағы ветеринария нысандарының сапасы сын көтермейтіндігі тағы бар. Әр кім өз малын өз тоқпаға салат, әр мал өз күппіге салат, өздері жолын тауып атыр. Қазір алат, применяется, укол салат. Мына тоқпаға салмау үшін күппіге салат. Ол укол онша да пайдасы шамалы оның. Сен күппіге салғымен салыстыруға болмайды. Қыруар қаржы бөлініп атырмыз. Аудан әкімі осыған қарайтын болса, жан жақты ойлайтын болса, халықты ойлайтын болса, мал өсіріп отқандар малдың жағдайын қарайтын болса, баяғыда осыны іске алып уже шешіп тастайтын адам еді. Өңір үшін жағымды жаңалықта бар. Бұған дейін біздің облыс басқа аймақтарға тек жылқы етін жеткізсе, енді сиыр мен қой етін де тасымалдай алады. Айша Жақсыберген, Әділбек Самаликов, 7-7 News.